кеңес заманда әскери патриоттық тәрбиенің ошағы, тіпті құлашын кеңге сермеген кеңес кеңістігіндегі бүкіл пионерлер мен комсомолдар келіп тәу ететін қасиетті орын саналған. Ал әскер қатарына кірген жас сарбаздар әскери антты осы жерде қабылдапты. Армысыздар, құрметті көрермен, архифактың бүгінгі санында өткен ғасырдың басында орын алған азаматтық соғыстың бір бөлігі Черкас қорғанысының тарихын тарқатамыз. Жетісу жеріндегі өзіндік тарихы бар, кеңес кезеңінде идеологиялық орталық саналған Черкас топырағы маңыздылығын жыл өткен сайын жоғалтуда. Өйткені мәңгілік көрінген кеңес билігінің қабырғасы қақырағалы, бұл өлкеге халықтың ынта ықыласы да азайды. Алайда қазақ жерінде өткен әрбір тарихи оқиғаның қазаққа қатысты болатыны, келер ұрпаққа сабақ болары әмбеге аян. Ендеше, бүгінгі күні меңіреу жатқан Черкас даласы да қазақтың қатпарлы тарихында қатталған оқиғалардың куәсі. Арада бір ғасыр өтсе де, осы аймақта өткен күннің іздері сайрап жатыр. Ең әуелі Черкас қорғанысы деген атауға тоқталайық. Бұл термин ғылыми айналымға 1925 жылы еніпті. Әйгілі комиссар жазушы Фурманов өзінің бүліншілік романында Жетісу жерінде өткен кескілескен күресті осылай атапты. 1918 жылы кеңес үкіметі орнай бастаған тұстағы екі тараптың күресі қазіргі Алматы облысы Сарқан ауданындағы Черкасск жерінде айналып өтпепті. Жұдырықтай жұмылған бірнеше елді мекен жаудың жолын кескестеген екен. Жау деп отырғанымыз ақ гвардияшылар. Летом 1918 года со стороны Сибири. 1918 жылдың жазында Сібір жақтан Жетісуға қарай 20 мың сарбазымен атаман Анненков келе жатты. Құрамында сайдың тасында іріктелген мықты жігіттер, мұздай қаруланған. Екпіндеп келіп Черкасск маңына келгенде күтпеген қарсылыққа душар болды. Қарапайым тұрғындар қарулы әскерге тойтарыс береді деп еш күткен жоқ ақтар. Были высокого ростом, как они говорили, крепкого телосложения. Ойда жоқта орын алған шайқас контрреволюция өкілдерінің бас ауруына айналды. Атаман Анненков жоспары бойынша Жетісуды бетке алған ақтар бір аптада діттеген жерге жетуі тиіс болған. Алайда қызылдар үкіметінің сойылын соққан ұйымшыл ауылдардың тегеурінді қарсылығына тап болды. Осылайша бір апталық операция 13 айға созылып, ақ гвардияшылар солтүстік Жетісуды аялдап қалды. Сәйкесінше бұл сол кездегі Верни мен оңтүстіктегі өзге қалаларда кеңес үкіметінің мықтап орнауына жағдай жасады. Осы уақытқа дейінгі тарихи еңбектерде бес қаруы сай ақтардың әскері мен ауыл тұрғындары арасындағы ұрыс деп айтылса, кейінгі еңбектерде черкасықтардың жалаң қолмен соғыспағаны айтылып жүр. Осы жерге 12 ауылдан бастапқы, кейіннен 18 ауылға дейін жетеді. 30 мың халқы бар, осы жерге шоғырланады. Сонда окоптарын қазып тұрып, осы жерден 10 мың жаңағы окопта бекініс жасап жатады. 1500 ат әскері болады. 3500 жаңағы жай әскерлер болады, пехотасы болады. Сонымен жаңағы кімдері шабуылына тойтарысып береді. Өз заманының өлшемінде ақтар мен қызылдар арасындағы кескілескен ұрыс дәл осы жерде болған. Черкас қорғанысының ұзындығы 70 шақырым, ені 30 шақырым болды деп ғылыми әдебиеттерде, тарихи әдебиеттерде көрсетілген. Черкас қорғанысы кезінде қазылған, сол заманда кісі бойынан асқан мына окоптар әлі күнге дейін сақталған. Ал бұл окоптар мынау ақтар келетін тұсқа өте ыңғайлы, соларды қарсы алуға және ақтарға тойтарыс беруге өте ыңғайлы жерде қазылған. Қалай дегенмен осы күнге дейін Черкас қорғанысы азамат соғысының жарқын үлгісі, одақ көлеміндегі азамат соғысының ерлік шежіресіне қосылған үлкен үлес деп келді. Кеңес жұрты үшін шын мәнінде халық қаһармандығының эпопеясы саналды. Тарихи әдебиеттерде қорғаныс үш кезеңге бөлінеді. Бірінші кезең 1918 жылдың маусым айынан қыркүйек айына дейінгі аралықты қамтыса, келесі кезең осы жылдың қыркүйек айынан 1919 жылдың шілдесіне дейінгі мерзім. Бұл аралықта бекініс ауданы 3000 шаршы шақырымды құрап, онда 50 мыңдай халық болды. Үшінші кезең 1919 жылдың шілде айынан 14 қазанға дейін қаралады. Бұл мерзім черкастықтар үшін ең ауыр кезең болды. Отцу было 22 года.
Вот, он пошел в партизаны, потому что на... Соғыс басталғанда, әкем 22 жаста болыпты. Ауыл тұрғындары ақтармен ұрыш жүргізе отырып, егін егуді, малға азық-түлік даярлауды да ұмытпапты. Бірақ әкемнің айтуынша, қорғаншылар қоршауда болғандықтан азық-түлік бәріне бірдей жетпеген екен. Отты қару аз, оқ-дәрі тапшы, 10 адамға бір мылтық. Оның өзін шайқас кезінде қолға түсірген. Черкас қорғанысына қатысқан ардагерлер өткен ғасырмен бірге кетті. Бүгінде олардың балалары, немерелері ғана бар. Солардың айтқан әңгімелер арқылы өткен күнге ораласын. Сонымен қатар, осынау тарихи топырақта 1978 жылы қорғаныстың 60 жылдығына мұражай ашылып, тарихи оқиғамен байланыс орнады. Тұрғындар қолда бар жәдігерлер мен осы аймақтан табылған шайқастың заттай айғақтарын мұражайға өткізіп, өз үлестерін қосыпты. Ал мұна зеңбірек, Ақ гвардияның қару болды ма, әлде қызылдардың қолында болды ма, нақтысы белгісіз. Черкасскіда болған сол заманда қандырғының куәгерлерінің бірі мұна тұрған зеңбірек. Бұл... Бұдан ұшқан оқ сонау 2 шақырымға дейін жететін болған. Бұның оңғысында міне жазылып тұр, 1904 жылы құйылған деп, яғни бұл зеңбірекке бір ғасырдан асып кеткен. Ал салмағы бір тоннадан асып, сол кездің өзінде 4 атпен сүйрейтін бұл қару қазіргі таңда мұражай құрамындағы маңызды жәдігерлердің бірі. Мұражай ішінде ғасырлық мұралармен қоса, қорғанысқа қатысқан партизандар жайында толық мағлұмат алуға болады. Олардың атқарған қызметі, шайқастан тірі қалған азаматтардың естелігі, ерлігімен ерленген, батыр тұлғаларға көрсетілген құрмет қошеметтерде осында. Қорғаныс кезінде осы аймақты мекендеген барлық ұлт өкілдері ортақ жауларына бірлесе соққы берген. Кескілескен ұрыста біреу оққа ұшып жатса, біреулер жараланып жатады. Қорғаныстың 13 айында өзгеше еңбегімен көзге түскендердің бірі қазақ дәрігері Әли Көтібаров. Бұқсының орасан зор еңбектері, жаңа осы Черкас қорғанысында болған партизандарын өздері кейінен айтып жүрді. 80 жылдарға дейін айтып жүрді. Бізді сол кездерде керемет қырғын соғыс болып жатқан уақытта, жараларымыз көп болған уақытта, осы кісі білімділігімен, өзінің бір дәрігерлік қасиетімен көп еңбек жасаған адам деп тұрып. Әскери медициналық академияның түлегі Қызылорданың тумасы екен. Жаралы жауынгерлердің ықыласына бөленген Әли дәрігер, әскери лазарет ашып, көптеген черкастықты ажалдан арашалап қалған десе. Қоршаудағы аймақта дәрі тапшы болғандықтан, жергілікті жерде өсетін шөптерден дәрі дайындап емдеген екен. Мұражай тоқырау жылдары қиын кезеңді бастан өткеріп, жабылуға аз қалыпты. Алайда кезінде алыс жақыннан келген 20 мыңдай қонақты қабылдап, атағы одақ көлемінде дүрілдеп тұрған тарихи орын бүгінге дейін жетті. Мұндағы әр жәдігер сол кездегі отты шайқастар мен қанды күндерден сыр шерте. Несмотря на то, что с времен Черкасской обороны прошло уже почти 100 лет, шайқастың өткеніне ғасырға жуықтаса да, жергілікті халық әлі күнге дейін зеңбірек снарядтары мен оқтарды тауып алып жатады. Демек, бұл жер әлі де болса сол бір қанды күндердің жәдігерлерін топырағына бүркеп жатыр. Тұрғындар тапқан олжаларын бізге әкеліп өткізеді. Арасында тіпті жарылмаған снарядтар да болады. Разорвавшиеся типа лимонка. 70-80 жылдар егін салып, бау-бақшамен айналысатын кейбір тұрғындар топырақ қабатынан табылған қару-жарақтарды, зеңбірек снарядтарын, шайқас кезіндегі темір бұйымдарды жинап, мұражай қорына тапсырыпты. Ал қорғанысқа қатысқан қызыл партизандардың бүгінгі ұрпақтары осынау тарихи оқиғаның жылдан жылға ұмытылып бара жатқанына алаңдаулы. Атаман Черкас қорғанысы жайында көп еститін едік. Ең қиыны бір үйдегі әкесі мен баласы, інісі мен ағасы бір-біріне қарсы қару көтерген. Қарулы қақтығыста көп адам қаза болды деп отырушы еді. Өздерімен тең емес әскерге қарсы шығып құрбан болған Черкасскідегі тұрғындарды бұрындары көп еске алатын. Бүгінде ұмытылып барады. А второй здесь был у Аненко. Оның ұмытылуына да өзіндік себептер бар. Азамат соғысы жылдарындағы Черкасск даласында орын алған ұрыстар қазақ жерінде. Оның ішінде Жетісу аймағында болғанымен, қорғанысқа қатысқандардың дені орыстар мен украиндар болды.
Тарихи деректерде сол уақытта қазақтардың үлес салмағы 20% ғана болған деген мәлімет бар. Ал бүгінде Черкасск жерінде мекендейтін өзге ұлттың өкілдері 20%-ға әзер жеген. Одақ уақытында ақтарға қызылдар тойтарыс берді. Ақ гвардияшылардың бірігіп кетуіне мүмкіндік бермеді деп тым жалаулатып айтылды. Черкасск қорғанысына қатысқандарды құрмет тұтып, оларды батыр деп таныдық. Бұл мекенді қасиетті санадық. Черкасск қорғанысының өзінің маңыздығы кеңес одағына керек болған. Совет өкіметі осы жақ орындауы керек болатын. Сол жаңағы мақсаттары түпкі жерді кедей кепшікке басшы билікті жаңағы жұмысшы тапқа деген осыған жетті. Онан кейін барып тұрып жаңағы қалқоздандырып, ары қарай 70 жылдың ішінде біздің жерімізге орнығып, қалқоздар, совхоздар салынып, мамандарының барлықтары осы жерде өсіп, өніп дегендей өркендеген. Ал қазіргі ұрпақтың санасына Черкасск қорғанысының маңыздылығын күштеп сіңдіре алмасымыз анық. Ол заңды құбылыс. Жетісу жері патшалы Ресейдің аяғы дегенше мал баққан қазақтардың ата қонысы болды. Ресейдегі Столыпин реформасынан кейін жаппай қоныстандыру орын алып, орыс, украин, қазақ шаруалары Жетісуға көшті. Ар жағында тағы да келгеннен кейін кедей кепшіктер жерлерін алғаннан кейін ол жаққа келген оқта бұларға 25 гектардан жер беріпті. Біріншіден, екіншіден 200 сом ақшадан берген. Сонан кейін халықтың әр түрлерінен бұларды босатқан келетін переселенцілерді. Одан кейін еркектерін әскерге алмаған. Осындай жеңілдік, жақсылық бергеннен кейін бұлар келіп орналасқан мына біздің жерлерге. Ал жергілікті қазақтар жайылымды жерінен айырылып, қыстаудан жайлауға көше алмай теперіш көрді. Өз жерінде өгей күй кешкен жергілікті халық күйзеліске ұшыраса, қоныстанушылар шұрайлы жерлерді иемденіп, тұрмысын түзей берді. 19-шы ғасырдың басында саяси аумал төкпелі заман орнап, қызылдар билікке келді. Ал Черкасск қорғанысы күтпеген жерден ашылған майдан. Осылайша, өз заманында одақ көлеміне даңқы тараған тарихи өлке әлі де туристерді күтуде. Бүгінде Шайқас тарихынан сыр шертер орын мемлекет қарамағында. Жергілікті халық қарауыл төбе атап кеткен осы қырдың басына 1973 жылы Черкасск қорғанысына қатысқандарға арнап мынандай зәулім мемориалды кешен ашылды. Мұнда өткенді, болашақты, бүгінгі күнді бейнелейтін еркіндіктің символы ретінде мына үш пирамида бейнеленген. Қазан төңкерісінен кейін патша өкімет құлап, билік шаруалар мен жұмысшылар партиясына өткенде қазақтың зиялылары да қарап жатқан. Дербестікке ұмтылған ұлт көсемдері ел болу жолында еңбектенді. Әуелі патша тақтан тайған соң, алаш арыстары екі ұдай күй кешкен еді. Тіпті ақтармен бірігіп қызылдарға қарсы күресу мәселесі де көтерілді. Қатыспаған. А басында сөз болған дейді. Ақ гвардияшылар мен алаш орда екеуі бірігіп қызылдарға қарсы жаңа соғысамыз деген. Ол енді ары қарай іс жүзінде ол болмайды. Басынан бастап тұрып алаш ордан жаңағы қайраткерлері біздің сол бір тума аталарымыз мұнда ондайға жібермеген жол. Бүгінгі күннің биігінен қарасақ, Черкасктегі 13 айға созылған ұрыстың түпкі мақсаты әлі күнге бұлыңғыр. Бір анығы, қорғанысқа қатысқандардың жанкештілігі, ерен ерлігі бүгінгі күнге жетті. Сайдың тасында іріктелген Анненков әскері ақыр бекіністі алып тынды. Көзі қанталаған атаман сарбаздары жергілікті халықтың 1800 адамын қырып тастаған. Қолға түскен офицерлер, қарсылықты ұйымдастырушылар аяусыз жазаланған. Ал 40 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан мұражай қорғанысқа қатысқандардың ерлігін баяндаудан шаршамай келеді. 13 месяцев черкасцы находились, оборонявшиеся в окружении со стороны. Черкасск тұрғындары 13 ай бойы отты шеңбердің ішінде болды. Шарал жақтан келген Анненков әскері ентелеп тұрса, лепсі жақтан Щербаков әскері шабуылдап тұрды. Ал Сарқан жақтан генерал Гулидовтың әскері қысым жасады. Әркім қолынан келгенше қарсылық көрсетті. Қару тапшы, азық түлік жетпейді. Еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейін қорғанысқа қатысты. Бұл жай ғимарат емес, өзіндік тарихы бар ескерткіш. Бой көтергеніне бір ғасырға жуықтаған бұл ғимарат Черкасск қорғанысы кезінде әскери штаб болыпты.
офицерлер мен бас қолбасшылар дәл осы жерде майдан даласына бұйрықтарын ұрыстың сызбасын жасап отырған екен. Черкас қорғанысынан кейінде бұл ғимарат бірнеше қызмет атқарған. Ауылдық советтің кеңсесі ауылдық ауруханада болған деседі. Черкас қорғанысының маңыздылығы, ондағы тұрғындардың қайтпас қайсарлығы одақ көлеміне кең насихатталды. Кеңес үкіметін жан тәнімен қорға, ерекше ерлік орын алған мекенді көруге мыңдаған патриот жастар табан тіреді мұнда. Алайда кеңес билігіне 40 жылдай қызмет еткен Дінмұхамед Қонаев Черкасскіге қатысты өз ойын одақ кезінде айтып кеткен. Кейіннен осы жерге 92 жылдар, 1992 жылы Қонаев ақсақал келген уақытта мынау қызыл армия әскерінің басшысында бір үлкен кінәсі бар. Осы жердің жергілікті халыққа деген ары қарай айтпай кетті. Ол қандай кінә десек, ол әскермен жүріп өткен уақытта қырып кеткен ғой қазақтың ауылдарының барлығы. Сондайлар бар екен. Бүгінде қорғанысқа қатысқан Петропавл, Антоновск, Успенск, Герасимовск сынды ұзын сонар орыс есімдерімен аталған оннан астам ауылдар Қойлық, Ақтұма, Аққұдық деген қазақ атпен аталады. Тек Черкасск өзгермеген. Себебі мұнда тарих бар. Қазақтың төл тарихы болмаса да, қазақ жерінде орын алған қанды шайқастан хабар берер өлке. Өткенсіз болашақ жоқ, болашақсыз бүгін жоқ. Ендеше өткен күнге көз жүгіртіп өнегесін көкірекке түйіп сабақ алғанымыз абзал. Сонымен бағдарламамыздың бүгінгі саны аяқталды. Ел тарихын ел арнадан көріңіздер.